өшіп барады. Таудан асып таудан асқан бұлттармен араласып билік әттең шіркін дүние қалыдау бір күн күліп ойнап. Елік әттең шіркін дүние қалыдау бір күн күліп ойнап. Ассалаумағалейкум, құрметті достар, сіздермен бірге Бамикс YouTube арнасы. Бүгінде бізде кезекті түсірілім алаңына келіп жеттік. Видеоны осы жерден бастайық деп шештік. Неге десеңіздер, осы Бамикстің мотоциклдерімен және мопедпен алып алдық. Осымен осындай кең жазық әдемі көріністе таудың үстінде малдарға келіп жеттік. Осы мотоциклдармен мал бағайық деп шештік. Сіздерге мал баққанға ыңғайлы деп айта бермей, видеодан бір көріңіздер деп сіздер үшін келдік. Қазіргі таңда анау жотада қойлар жатыр. Сол қойларды төмен қарай қайырып, қай мотоциклмен ыңғайлы болады екен, бір шетінен мотоциклдің жүрісі және мал баққанда ыңғайлылығын көретін боламыз. Ар жақта да ірі қара мал бар. Естіше сондықта көрсететін боламыз. Жанымда өзімнің сенімді серіктесім Сергей Естай бар. Иә, жігіттер, біз мотоцикл ғана емес, дәл осы мопедпен осындай қырда мал бағу бола ма, оны да көрсететін боламыз. Толыққанды ютубта до конца көріңіздер, қызық болады. Малшымен әңгіме айтамыз, тамақ ішеміз, бірге қойшылармен, бірге малшылармен бірге жүретін боламыз, жігіттер. Бізбен бірге болыңыздар. Бүгін целый день осы жақтамыз. Өзімізбен бірге 3 мотоцикл алдық, 1 мопед, 2 мотоцикл. Мопедпен оператор жүр. Менің астында 277 моделі, 250 кубта. 1 эндуро, 1 простой моделін алып алдық. Естайдың астында X5 моделі. Қазір осылармен малдарға қарай жол тартып баратқан жайымыз бар енді. Аналардан сұхбат алсайшы. Ар жақта бір малшы кісілер тұр екен. Барып, сөйлесіп, малын қайыруға рұқсат па екен, соны біліп ала екен. Бет алды бар, малын қайырсаң да ұят қой. Жаңа келгенде де бір ауыз айтқанбыз негізі. Ассалаумағалейкум. Қалдарыңыз қалай? Ассалаумағалейкум. Мотоцикл сататын компанияның атынан келіп тұрдық қой, Бамикс деген. Мотоцикл сатамыз. Соған видео түсіруге келгенбіз да, мотоциклдармен халыққа көрсетейік деп, мал баққан қалай екен, ыңғайлы ма екен деп. Қанша мынау? Ассалаумағалейкум. 250 кубты эндуро ғой, бұл горный. Ассалаумағалейкум. Қалайсыздар? Анау простой модель, өздеріңіз айдап жүрген сияқты X5 деген жаңа дизайн келген. Ол 200-250 кубы бар. Анау мопед. Мыналар қаншада? Мотоцикл, конечно, рахат қой бұл. Бір неған жеріңді жаңағы атпен бір күн таппаған затыңды қазір бір айланып шығасың ғой маған. Бір-екі сағатта тауды айналып шығасың. Тауды айланып. Мал айдасаң да, бірдемеңді саласаң да қор жөнелі бар. Любой неге таптырмайтын көлік болды ғой қазір бұрынғы. Жылқының орнын басқан. Баяғы Совет өкіметінің мотоциклдер болған. Урал, Иж, Восход деген. Мұнаның жүрген жерінен шығамайтын олар. Мұналар қазір күшті, жақсы қазір. Қазір екінің бірі, малшының бәрі осы болды. Түлкі бұны енді не қып берсе мемлекет. Қазір бәріне права болу керек, каски болу керек. Сондай шығарып жатыр ғой. Ең жаман жері сол болып жатыр. Қойға осы айналатсы ба? Ой, раха деген, мотоцикл деген. Аз малдың артынан өзіміз сатамыз. Бірақ мал айдап көрініп. Кімді? Эй, чик! Чигай! Нағыз сауын ешкілер сияқты екен. Сауын ешкі ме? Бәсе қолға үйретілген сияқты. Адам жанынан қорықпай жақындап тұр. Чигай! Чик! Айда!
Чүй, чик, мынау немене бір деңгесінің лағын ұмытып кеткен сияқты тура. Біреуіміз тамап еді, сипалап жанында түсіреміз ба? Чүй, чик. Чүк. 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 Соң. Үйге. Қазір бірінші мал бағып жүрген кісінің жанынан кеттіген, мына жақта одан да көп қой жатыр екен. Сол жаққа келдік, мына жақта бақташысы да бар екен. Атпен бағып жүр екен. Осы кісімен сұхбат жасап, осы жерден тамақтанайық деген жайымыз бар да енді. Ағамыз отыр екен міне. Ассалаумағалейкум аға. Ассалаумағалейкум. Қалыңыз қалай? Мотоцикл салонынан келіп тұр едік, Bamix деген. Соған осында видео түсіріп жүргенбіз, халыққа көрсетейік деп. Өзіңіз қой бағып? Есіміңіз кім болды аға? Талғат Ерназаров аға менің есімім. Сіздің жаныңызға келіп, сұхбат алып, әңгіме айтып, қойлар туралы, мотоцикл туралы. Жылқымен бағып жүрсіз ба малды? Мотоциклмен бағуға не жоқ па? План жоқ па? Айдей алмайсыз ғой, значит. Мына жақтағы көршілеріңіз мотоциклмен бағып жүр екен, көрдіңіз бе? Жалпы мотоциклға деген ойыңыз қалай? Жоқсыз ба? Ойыңыз үркіп кетіп баға. Мен қайырып берейік, қайыр десеңіз. Барып мотомен қайырып саласыз. Бір видеоға бүйтіп малыңызды қайырып түсір десеңіз түсіріп берейік. Жоғары қайырып жүрсің. Жоғары қарай ма? Одан кейін бір тамақ алып келеміз аға, отырып бір тамақтанайық. Әңгіме айтайық. Болды. Болды, кәдімгі малды былай қарай қайырып жіберейік та, отырып тамақтанып алайық. Мынау ашты екен, ашты. Соусы. Мынау салат картошкадан. Мынандай таяқ ұстай аласыз ба аға? Оны істеймін. Дауысың ана мінген мотоцикл мінген. Содан кейін ба сондай болып қалған сияқтысыз. Дарылдап тұр. Дауысың керемет шығып тұр. Алла. Мені құрметті достар, осылайынан біз мына жақта жаңағы бір атар қойға кеп, қайырып болып, сосын Талғат ағамыздың жанына кеп, осы жерге тамақ ішіп болып, әңгіме айтып отқан жайымыз бар. Ағамыз 40 жыл болыпты малдың саласында жүргеніне. Осы, егер видеомыз ұнап жатқан болса, лайк басып, комментарий жазып, міндетті түрде каналға тіркеле кетіңіз. Осы түсірілім барысында енді шыны керек, өзіміз жалпы мотоциклмен бір мал бағып көрген жоқ, сатып келе жатырмыз ғой, осы 4-5 жыл болды сатып келе жатырмыз, халыққа айтып келе жатырмыз, халықтан алған опытымызды алып сіздерге айтамыз дегендей. Бұл жол енді өзіміздің көзімізбен көрдік, мотоциклмен жүрдік, ұсақ малға классика жақсы екенін нақтырақ көзім жетті өз басым. X5 деген модель қайқыбел деген енді. Қойдың мотоциклі екен. Не только X5 модели, X88-99, кез келген простой бой аласа мотоциклдердің бәрі келе береді екен, ыңғайлы екен. Ұсақ малға. Ал мына эндураларымыз енді жылқайдаймыз дейді ғой, енді ол да дұрыс екен. Мына мал дүрікті болады екен, ұсақ малдарды. Жылқайдағында енді жылқы қашса, айғыр қуса, айғыр қайырса, артынан барып үйірдің бәрін эндурамен қайырып келсеңіздер болады екен. Жылқы қашқанда қолап жетуге ыңғайлы эндуралар. Дәл осылай енді съемкамызды аяқтайтын жайтымыз бар. Келесі бағдарламаны, келесі съемкаларды күтіңіздер. Асығыстықпен келесі съемкалар бұдан да қызық болады деген үміттеміз, жоспарларымыз бар.
Bamix компаниясы сіздерге сапалы өнім ұсынады. Бұйыртса 2024-те жаңа поступленияларымыз келе жатыр. Оны да сіздерге көрсететін боламыз. Bamixпен бірге болыңыздар.